Ресейдің белді саясаткерлері бұл аптада осымен екінші рет кеңес жүйесін көксейтіндей мәлімдемелер жасады. Соңғысы Еуразиялық одақ аясында мемлекетаралық парламент құрылуы керектігі көтерілді. Мұндай ойды Владимир Путинмен кездесуінде Ресей зейнеткерлердің әділеттігі үшін саяси партиясының төрағасы Игорь Зотов айтты. Оның сөзінше мемлекетаралық парламент құруға Қазақстан, Беларусь және Армения елдерінің кейбір партияларымен келісім болған. Бұл идеяны әрине Ресей президенті қолдады. Ол мұны келіспеушіліктердің жібін жаймен тарғатып, соңына дейін жеткізу керек деп қуаттап қойды. Бұл мәлімдеме әрине Қазақстан ұлтшылдарының шамына тиді. Ресейлік әріптестерімізді бұл тақырыпты қозғамауға шақырамыз. Президент те айтудай-ақ айтты, депутаттар да, оппозиция мен қазақ патриоттары да қарсы. Меніңше, Мәскеу экономика мен саясатты пайдалана отырып, бізге тізе батырғысы келеді. Осылайша біздің билікке қысым жасамақ. Бұл парламенттің көздегені не екені белгісіз. Неге мен Қазақстан азаматы ретінде Мәскеуде шығарылып, Минскіде мақұлданған заңмен өмір сүруім керек. Ресейдің бүгінгі мәлімдемесіне Қазақстан парламентінде отырған саяси партия өкілдері де пікір білдірді. Тенгриньюз кезет ақпараттық сайтына берген сұхбаттарында Ақ жолдың коммунистік халықтық партияның төрағалары мемлекетаралық парламент құруға түбегейлі қарсы екендіктерін айтыпты. Мұндай пікірмен биліктің Нұр Отан партиясы да келіскен. Бүгін ТМД Еуразиялық экономикалық қауымдастық ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымы аясында парламентаралық ассамблеялар жұмыс істейді. Біздің ойымызша аталған ұйымдардың өздері жеткілікті. Кедендік одақ, Еуразиялық одақ сияқты экономикалық кеңістіктегі өзге де одақтардың бастамашысы Назарбаевтың өз екенін алға тартқан саясаткер Қуаныш Әлі депутаттар пікірінің аяқ астынан өзгеруін былай түсіндіреді. Демек, бұл Ақорданың саясаты өзгере бастады деген сөз. Назарбаевтың көзқарасы, Назарбаевтың пікірі өзгерді деген сөз. Ал егер Назарбаев өзгерсе, ол тек қана бір жағдайды өзгереді. Тікелей Путинмен осы мәселелер бойынша келісе алмай қалған жағдайды. Жалпы мемлекетаралық парламент құру туралы идеясы бірінші рет қозғалып отырған жоқ. Ол тіптен мемлекет басшылары деңгейінде де көтерілген болатын. Ол кезде де Қазақстан қоғамынан қарсылықтар болған. Апта басында ғана ТМД деңгейінде ортақ тарих оқулығы болуы керек деген Ресей тарабы бұл мәлімдемесімен көршілеріне тағы да соққы берді.